Сұлтанмахмұт Торайғыров жылы кеш өлеңі. Жазғы кеш жарғайлы қоңыр самал, рахат таза ауасын жұтқанда бал, сұлу жұлдыз шамыңдап шақырғандай, көрікті нұр сәулеме көзіңді сал. Алтын ай толықсыған сар дөңгелек, нұр сепкен жер жүзіне аспан дүріліп, жұлдыздар да тұрған жоқ босқа қарап, ай сәулесін күшейтеді көтермелеп. Көк ауа мөлдір аспан бейне жібек, көргеннің көңіл өсер ойы түлеп, ай бауыры көк орайдың қойнында сырласар сыбырменен сүйген жүрек. Оранып гүл шешекке жұпар иіс, жайқалған жапырағы жасыл бүліш, құшақтап қалқатайды орман кессең, бақытта бар жаныңда болар тиыш. Ол жерің су жағасы болса мүйіс, тоқталса демалыс боп ұзақ жүріс, аспаннан ай сәулесі тіктеп түскен, басталса ақтамақтан тәтті сүйіс. Сол түннің кетпес еді сурет естен, ондай сүйген махаббат болмас өшкөн, қартайып көр аузында тұрсаң дағы, ау дариға дегізіп ойға түскен. Бұл өлеңді Сұлтанмахмұт Торайғыров 1913 жазған сол алғашқы өлеңдерінің бірі. Жастық шақтағы, балаң шақтағы өлеңі. Соны бүгін балаң Сұлтанмахмұт енді өзі де бар болғаны 27 жыл ғұмыр кешіп ерте аққан жылдай ағып өткен қой жарықтық. Енді соның тіпті ең алғашқы жастық жалынмен жазған балаң өлеңін бір жастардың есіне салайын деп әдейі оқып тұрмын.